көрген көріп тұрғандарыңыз осы мақта қазір егіп қойғанымыз. Сол алдында жүріп кредиттер алдық, осы жерлерін жұмысқа түсірдік. Міне бүгінгі таңда осының жемісін жеп жатырмыз. Оңтүстік Қазақстан қазір данный момент Түркістан облысы Сауран ауданы Ескі Қан ауылы. Сол ауылының туымасымын, сол ауылда қазір данный мен осы ауылда тұрмыз. Осы ауылда 1997 жылдан бастап диқаншылықпен айналысып жатырмын. Диқаншылық болғанда біздің ауылда қазір данный момент 20 мың ауыл тұрғыны бар. Бір ауылда 90% адамдар екінші шаруашылық, мал шаруашылығы. Сонымен айналысады. Қалған 10% адам мектеп, больница, тағы басқа жұмыстарына істейді. Кезінде колхоз, совхоз еді, содан бөлініп, әрбір адам өзінің долясын бөліп алған, өзінің пай үлестерін, соған бізге тиген доля. Содан техникалар алдық, осы жерін істедік, кредиттер алдық. Ол кезінде кредит деген түсінбеуші еді адамдар. Сол алдында жүріп, кредиттер алдық, осы жерлерді жұмысқа түсірдік. Міне бүгінгі таңда осының жемісін жеп жатырмыз. Екінші шаруашылық айналысады, мал шаруашылығы. Екеуі бір-бірімен байланысты. Өйткені екінші шаруашылықты, екінші далада жеткізген нәрсені малға беруіміз керек. Ақша айналып тұру керек. Екінші шаруашылық 6 ай болатын болса, 6 ай бос жатпайсыз ғой, мал бақуыңыз керек. А мал деген 6 ай бақып қоя салатын нәрсеміз, мал құру көп бақылу керек. Сүті бар, еті бар. Бұл өзі оңай тірлік емес. Ой, малды туылғаннан басталғанбыз ғой. Малмен туылғанбыз ғой. Ата бабадан қалып келген кесіп қой бұл енді. Қазір бұларды ат қорып тығамыз қораға. Бұл мен жұмысқа оралды, енді жемдеп бұларды бордақ қылып ат қорымға жібереміз. Қалған малдар тауда. Жайылымға жарайтындар бар тауда. 100 мың деп аламыз, кезінде 500 мың деп алдық, миллион деп та алдық барлығын осы. Алатын нәрсемізге қараймыз ғой, затымызға. Саттыққа не қанша ақша жетпейді, соны барамыз, сол жерін аламыз қымбатқа. Мақта терімді или жүгері оратын кезде, жем сатып алатын кездері сол кезде экстренный ақша керек болып қалады. Малымыз дайын болмай қалады, сол кезінде барамыз, сол жерін аламыз. Аламыз да мал сатқаннан кейін, мақта сатқаннан кейін жоп жібереміз. Көктемде де дәл сондай. Үш рет алған кездерім болған. Например, аламды жоп тастаймын, кейін қайтадан керек кезде аламын, жоп тастаймын. Жоп тастаймын. Күмеевтің 25 жылдығымен құттықтаймын. 50 жылдығы да осында істесе берейік. Конечно, алдында істесеміз, ол істе бизнестің тамырында қан қой, ақша қой. Шаруа бизнесменнің барлығы ақша керек жұмыс жүру үшін.